Қарағанды облысында көктемгі тасқын судың алдын алу жұмыстары жүріп жатыр. Әсіресе қауіпті деп танылған 174 елді мекенде дайындық қарқынды. Осы күнге дейін аймақта 1 миллион 700 мың текше метр қар шығарылған. Жол бойындағы көпірлер жөнделіп, өзен арналары кеңейтіліп бекітілді. Бүгінде 40 елді мекен аумағында 20 километр қорғаныз дуалдары тұрғызылып, 27 шақырым қорғаныз бөгеттері нығайтылған. Сондай-ақ ұзындығы 11 километр жағалауды бекіту, өзен арналарын тазалау жұмыстар жүргізілді. Өткен жылдары автомобиль жолдарында 13 көпір жөнделіп, 70 учаскеде су өткізу құрылыстары орнатылған. Қазіргі уақытта жергілікті атқарушы органдардың күштері елді мекендерден қарды шығарып жатыр. Қар көп түсті. Қазіргі кезде 1 миллион 700 мың текше метр қар елді мекендердің басынан шығарылып, қазіргі кезде жол бойында 35%-ға жуық су құбырлары тазаланып, темір жол бойы 50% су құбырлары тазартылып отыр. Бұл мақсатты біз 20 наурызға дейін орындауымыз керек. Бүгінгі күні үлкен су қоймаларынан су ағызу жұмыстары басталды. Атап айтқанда, Самарқандтан 10 және Шерубай Нұра су қоймасынан 14 текше метр су шығарылған. Ал синоптиктердің болжамына сәйкес, қысқа ауа райы наурыз айының 2-10 күндіктің ортасына дейін жалғасады. Алдағы кезеңде түнде минус 18, күндіз минус 10 градус болады. Содан кейін ақырындап көтеріле бастайды. Яғни наурыз айының 19-20 күндер аралығында күндізгі температура 0-ден жоғары болады. Ал 23-24 күндер аралығында сәйкесінше түнгі температура жоғарылайды. Төтеншеліктер облыс бойынша жағдай тұрақты екен айтады. Десе де қауіп жоғары 174 елді мекенде дайындық жұмыстары қарқынды жүргізілуде. Сондай-ақ оқыс жағдай бола қалған жағдайда халықты уақытша орналастыруға арналған 231 пункті белгіленген. Айжарқын Сейсен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.